Сәлеметсіздер ме, құрметті менің көрермендерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай қалып қойған наннан пирог дайындаймыз. Пирогтан бөлек басқа да неше түрлі тағамдар дайындауға болады. Картошкамен қосып қуырып тағам жасасаңыз да болады. Жұмыртқаға аунатып қуырып жесе де болады. Және де пицца дайындауға болады. Ойдағыда бұл нанды тастамай, ысырап қылмай пайдаға жаратуға болады. Енді нанымызды осылай бірінші турап аламыз. Видеоның соңына дейін көріңіздер, шығып кетпей. Және де ұнап жатса міндетті түрде каналыма тіркеліп алыңыздар. Күнде жаңа рецепттер салынып жатыр. Және де пікір жазыңыздар. Нанның барлығын осылай турап аламыз. Енді осының үстіне 2 стакан сүт құямыз. Менде үлкен стакан 400 грамм шығады. Сүт құйып болғаннан кейін осындай нанның барлық жері сүтке батып тұратындай етіп батырып шығамыз. Енді нанымыз жібігенше бос ыдысымызға 4 жұмыртқаны жарып, оның үстіне 1 кесе құмшекер салып, жақсылап араластырамыз. Шекері ерігенше араластырып аламыз көпіршітіп. Енді нанның үстіне жарты пачка нан қопсытқыш саламыз. Енді осының үстіне жұмыртқамызды құямыз. Сөйтемізді 10 минутқа қойып қоямыз. Нан мен жұмыртқа және қопсытқыш біркелкі өзі араласу қажет. Міне 10 минут өтті. Енді барлығын жақсылап араластырып аламыз. Пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. Әбден араластырып алдық. Енді тапамызға құямыз пирогты. 180 градуста 40-45 минутта пісіріп аламыз. Енді әркімнің пеші әрқалай. Менің пешімде 45 минутта пісіп шықты. Міне осындай керемет, күшті дәмді пирог шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Ұнап жатса, міндетті түрде пікір жазыңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Ас болсын.